Банктер мен доласы баштық жарелаған ипотекалық борышкерлердің уәкілетті өкілі Есенбек Өктешбаев Астанадағы президент әкімшілігінің есігіне осымен нешінші рет келгенін өзі де білмейді. Жалғыз баспанасынан айырылғалы тұрған жүздеген отбасы мәселені шешуін сұрап президентке арыз жазған. Бұл хатты ұлт лидеріне тек президент әкімшілігінің басшысы Кәрім Мәсімов қана бере алады деп шешкен. Парламентке депутаттарға сенім жоқ, біздер сенім жоғалттық. Үкіметке сенім жоқ, ешкімге сенім жоқ бізде. Кімге Нұр Отан партиясына да сенім жоқ, сотқа да сенім жоқ. Өйткені барлық шешім қанша жерден заң бұзылып тұрса да банк тарапынан тек қана бір жақты ғана шешіледі, банкінің пайдасына ғана шешіледі. Сонда біз тек қана бізге қазір бұл елде шешім қабылдайтын жалғыз сіз ғана, сондықтан сізбен ғана біз кездесуіміз керек деп сондай ойменен алдына ниет білдіріп, алдын ала хат жолдап сонда келген болатын. Бір ай бұрын осындай арызбен мына есіктің алдына келген 100 қаралы борышкерді ресми орындардан полицияны күтіп алған болатын. Бұл жолы 2 аптадан бері елдегі 5 қалада аштық жариялаған борышкерлердің көбінің денсаулығы сыр беріп жолға шықпаған. Біздің арамызда, например, әйелі асыл өлген әйел кісі де бар. Жаңа ол кісі бірақ жүйке баласы бар, сондықтан оны тастап кеттік та қалғандары бар. Бәрі инфаркттен, инсульттан кейін шыққан адамдар бар. Не жоқ, потому что біздің әрі қарай жағдайымыз келмей тұр. Өйткені бүгін болмаса ертең біз үйді жоғалтамыз. Өйткені соттың ішінен шықты. Арызбен келгендерді бүгін әдепкідей қарсы алып шығарып салды. Кеңсе қызметкерлері олармен тек телефон арқылы сөйлеседі. Бұл шұғыл хабарлама жеткізу керек, өйткені бұл адамның өміріне қауіп төніп тұр. Сондықтан ол жерде бізге жаңағы берген жауабы, бізде тәртіп бар, 30 күннің ішінде қабылдап, 30 күннің ішінде жетеді дейді. Телефонмен болған әңгімеден соң борышкерлердің белсендісі Есенбек Өктешбаев президент әкімшілігінің әр азаматты 6 айда бір қабылдайтынын айтты. Сондықтан Мәсімовпен кездесуге артылған үміт ақталмады. Қазір бізге хабар беріп тұр. Ешқандай себепсіз бізге жаңағы ертең қабылдамау туралы шешім қабылдапты. Президент әкімшілігінің басшысы Мәсімов мырза. Себебі жоқ, ешқандай себепсіз. Астанаға келген өкілдері әр аймақтағы өздерінен хабар күткендерге бұл хабарды қалай жеткізерін білмей бас қатырды. Ертең өңірлерден тағы 2 адам келеді. Солармен бірге бүгін кіре алмаған Астанадағы ғимараттың есігін ертең тағы қақпақ.